Мен бағана тағы сөйлегем, тағы да шығып отырмын. Ата жұрт еріктілері. Жаңағы алдында мен сөйлеген сөздерімді басқа топтарға жіберетін адамдар бар болса, жіберіңіздер. Мен енді көп ойланып, көп толғанып жатырмын жаңадан бері. Мен ешқандай Қытайдан келген қазақ емеспін. Қытайдан келген туысым да жоқ. Ал енді жаңағы Гауһар деген местный осы Қазақстанның азаматы екенін жақсы білемін. Сонда бұл ата жұрт еріктілері деп сондай масканы бастарыңызға киіп алып, ата жұрт еріктілері Серікжанға той жасаймыз деп, анау деп, мынау деп түскен ақшаларыңызды оңды солды шашып, халықтың берген ақшасын сөйтіп жатырсыздар, иә? Сіздер неге ана жаққа барып, Франциядан жете алмай отырған Гауһарға әу деген дауыстарыңызды шығарып, сол ата жұрттың өзінің қалтасына түсіп жатқан, шотына түсіп жатқан ақшадан неге сіздер жібермейсіздер? Егер осы жағдаймен ақша салынбай, сол Гауһар деген қыз сол жақта бірдеңе болып қалатұғын болса, сіздер ата жұрттықтардың өзі анық қандай адам екенін, анық сатқын екенін көрсетеді. Ешқандай да ол жерде сіздердің ұлтқа жандарыңыз ашып, ешқандай бір не қылып жүрген жоқсыздар. Тек қана ата жұртта жаңағы атақ құмарлық, мәнсап құмарлық, Серікжан деп Серікжанның атағын жамылып алып, әйтеуір жүрген адам болып қаласыздар. Жаңа Қайрат Ербол дегендер. Сіздер бірақ нәрсені түсініңіздер. Әйел басымен Қазақстанның тумасы, Қазақстанның жергілікті қазағы, жаңағы ата жұрт еріктілерінің атынан Серікжанның бостандығы үшін, Серікжанға Нобель сыйлығын беру үшін Францияға барып, Брюссельге барып, әр жерге барып, біріккен ұлттар ұйымының әрбір несіне кіріп, ол шетелде әрбір есіктен есік қағып кірудің өзі ол да жұмыс. Соның бәрін тындырып, ең аяғында жете алмай өзі ауырып давлениемен жатқан адамға қол ұшын соза алмай отырған азаматтар, сіздер өтірік ата жұрт еріктілер деген атақты бастарыңызға жамылмаңыздар. Сіздер айтасыздар, Өмірбек сатқын, Өмірбек анау, Өмірбек па, Өмірәлі ма, қайсы? Тағы Серік Керей деп біреуді айтасыздар. Егер сіздер дәл ме дәл қазірден қимылдамайтын болсаңыздар, мен жергілікті қазақпын, маған бәрібір. Сіз де бірдейсіз ата жұрт еріктілеріндегі жаңағы қазақтар, ана Өмірәлі де бірдей маған. Өмірәліге именно өзім жаңағы Гауһардың больницада жатқанын, төсекте жатқанын, қолынан қан алып жатқанын бәрін саламындағы, міне ата жұрт еріктілеріндегі жігіттер көмек қолын созбай жатыр. Серікжан бостандыққа шықты, Серікжан үшін барып осындай әйел жатыр. Сіздер беріңіздер, сіздер сатқын деп жатыр ғой, сіздер сатқын емес екендіктеріңізді дәлелдеңіздер деп мен сол кісілерге баруға дайынмын. Сіздер ренжімеңіздер, мен сіздердің алдыларыңыздан өткенім. Мен Гауһар маған ешкім де емес. Гауһарды мен танымаймын да. Сіздердің жаңағы Серікжанды да танымаймын да. Тек қана мен танимын, мен осы WhatsApp арқылы, YouTube арқылы, ана Instagram, ана бірдеңке деген интернет желі арқылы ғана білемін. А так маған ешқайсысы мен әкем де емес, шешем де емес, бір жақын тумам да емес. Бірақ мен сіздердің мына істеп жатқан істеріңіз вообще дұрыс емес. Сіздер ата жұрт еріктілері деп офис ашып жатырсыздар, шот ашып қойғансыздар. Ойбай, біз ұлтшылмыз, біз деген қазақ үшін өлеміз, тірілеміз. Өлген тірілгендеріңіз дәлелдей алмай отырсыздар. Халыққа сіздер дәлелдеңіздер. Ат ойлап отырып алып өтіріктен арыз әкелді, ойбай бәлен жерге жібереміз, түгілен жерге жібереміз, ойбай мынау Гауһар сатқын, Гауһар талпынды ашты деді. Талпынды бірге ашқан Гүлжан деген қызы тарихын қайда? Ол неге үнсіз отыр? Гүлжан деген осы 3-4 күн бұрын ана біреу неге кететін, Астанаға баратын, шетелден келетін журналистке тілдесуге келетін адамдарға көмек қолын созыңдар деп 99 рет осы WhatsApp-та сөйлеген. Ол неге үнсіз отыр? Сіздер халық Құдайдан кейінгі сыйлы екен. Құдай бірінші, Алла Тағала, одан кейін халық екен. Халықты
ашындырмаңыздар, мен енді мынандай шындықты бүткіл мына желінің бәріне салатын болсам, ата жұрт дегенге қандай көзбен қарайтын, мен сіздерге 100% айтып берейін. Халықтың бәрі сіздерді теріс айланады. Мына Өмірәлінің бастан аяқ айтқанының бәрі шын екен дейді. А мен соған сенетін болып тұрмын. Өйткені Өмірәлі өткенде ғана айтып жатқан осы тек қана бұлар ақша үшін, атақ құмар үшін жүреді, ешқандай да бұлар ұлтшыл емес ата жұрттағылар деп айтып жатқанын мен өзім WhatsApp-тан естігенмін. Ренжімеңіздер, мен сіздерден соңғы рет айтып қойғаным. Мен бағанадан бері ары ойландым, бері ойландым. Ол бізге, сіздерге қалай екенін білмеймін, маған ол Гауһар сатқын емес, Гауһар анық ұлтжанды, Гауһардың аман-есен Қазақстанға келіп келгенін қалаймын. Әйел ретінде мен Гауһарды қолдаймын. Кен неғып бұлай істеді екен деп ойламаңыздар. Егер сатқын деп айтып жатқан Өмірәлінің қолына мына козер түсетін болса, Өмірәліге өте мықты козер болады бұл. Соны сіздер жақсылап біліп алыңыздар. Ал енді мен мына 24 шілде, жаңағы 7-ші айдың 24-інде Ербол Дәулетбек ұлы деді ма? Сөйлеп жатыр ғой жаңағы. Талпын жастар ол бөлек кеткен бізден деп. Мен түсінбедім, бұл Ербол Қазақстанда қандай ұйым болсын, маған десе, серпін қазақ болсын, я болмаса алға Қазақстан болсын, елі болмаса басқа атақпен болсын, барлығының тілек мүддесі бір ғой. Мысалы Серікжанды босату болды, дұрыс па? Ал енді Серікжанды босату мақсатында істелген жұмыстың бәрінің тілекті несінің бәрі бір емес па? Неғып бұл анау Қытай асып бір анау Гонконгта тұрып жатқандай болып ата жұрт бөлек деп ата жұртты жеке сатып алып па, немене қан мынау Ербол деген? Жоқ, ата жұрт деген өзінің жеке меншігі ме екен? Гауһар Құрманәлиеваның бізге ешқандай қатысы жоқ. 24-ші шілдеде айтылса да мына сөзінің жаны бар, әдейі солай істеп отырған шығар мүмкін. 24-ші шілдеде, значит, айтылса осыдан бір санаулы күн ғана бұрын айтылған екен. Бүгін 24-ші август па, бір ай бұрын айтылған әңгімесі екен. Ал енді сонда қазір де солай отырма не, Гауһар Құрманәлиеваның бізге қатысы жоқ деп, қане бұның ата жұрт деп келіп, қазақ деп жанашыр болып отырғаны? Ұятсыз десе, бұндай ата жұрттың барынан жоқ жақсы емес пе бізге? Не керегі бар ондай бір Америка мен или болмаса Қытай мен қазақ құсат бір қазақтың тілегін екіге бөліп анау талпын жастардікі ол бізден бөлек, бізге қатысы жоқ деп сөйлеп отырған сөзіне ұялып отырмын мына жігіттің оңбаған десе. Осы менің сөзімді сол осының телефонына жіберіңіздерші. Или жаңа Қайрат деп айтып жатыр ғой, мені топтан шығарып сөйткен, мен тілімді кесіп алам екен, жоқ басымды кесіп алар ма екен? Ұятсыз десе, Қазақстанда отырып, кабинеттің ішінде, офисте отырып, менің тілегім бөлек, ананың тілегі бөлек деп айтқан бөлек. Ал шетелге барып, Францияға барып, шет асып, ана шет жерде жүрген Гауһарға қандай болып отырғанын өз білем екен бұл? Әшейін халықты жинап алып, ойбай, аттан ойбай, Серікжанды босатайық деп алып, Серікжан үшін, Серікжан үшін деп жеке шоттарын ашып қойып, әшейін өздеріне ақшаны жинап алып, сол ақшаға той жасағанына мәз бола ма? Өйтіп ұлтжанды жанашыр қазаққа жаным ашиды деп мақтанбай ақ қойсын бұлар. Анық жанашыр халқына, ұлтына жанашыған адам, әне Гауһар ауру қызын тастап, өзі шетел асып, бәленбай километр артқа тастап, шет асып барып, не қасында бауыры жоқ, не басқасы жоқ, бауырларының сөзін тыңдамай кетіп, ата жұртта нең бар, ол Серікжан қамамыса одан ары нең бар деп айтқан бауырларын да тыңдамай кетіп отырған Гауһарға рахмет айтсын. А Гауһарға қол ұшын созамай отырып, осындай адамдарды мен жер басып жүргеніне аң-таңмын. Ал енді қайда біздің Серікжан? Ал босатылып шықты. Неужели осы Гауһардың мәселесін ол ұзын құлақтардан естімей жатыр? Жоқ, Серікжан да басын бұғып отыр ма?
айтпай ма жан жағын маңайын жаңағы қоршаған қайраты бар, ерболы бар, ғалымы бар, тағы бірдеңке сірдеңкесі бар, соларға айтпай ма? Анау қатын мен үшін кетті ғой, сол қатын бала шағасын үйін тастап, туыстарын тастап мені шығарып алайық, бостандыққа шығарайық деген немен Біріккен ұлттар ұйымына кетті, Францияға. Енді жатыр екен ауырып, ананы самолетпен ұшырып алып келуге әрекет жасаңдар деп бір команда берсе болады ғой, дауысы қайда, айтса болады ғой соларға. Мен негізі басында осы Серікжан дегенді өте жақсы көргім. Серікжанның маңайында жүрген жігіттердің бәрі жақсы, адал, халқына қызмет ететін ер жігіттер деп ойлайтынмын. Мұндай еркектерден Құдай сақтасын. Ол өзінің бір қара басын ойлап, өзінің бас пайдасын ойлап отырған адамдардан ол ойламаймын мен Қазақстанды тегі қорғап алып қалады, я болмаса Қытайда жатқан қазақтарды шынымен құтқарып бері қарай алып келеді деген ойда отыр екен деп. Қамауда жатқан Қытайдағы геноцидтік неде жатқан қазақтарды қайтып алып шығады, егер де осылардың тілеуін тілеп кеткен больницада жатқан адамға жол кіре тауып салып бері қарай алып жеткізе алмай отырған қазақтар. Гауһар деген жергілікті қазаққа жаным ашып отыр. Несі бар еді? Өзінің туысы, өзінің басқасы қамалып жатпағаннан кейін тіптінші осылай отыра беру керек еді. Несі бар еді? Ара түсіп анау шетел асып барып. Ауру қызының қасында онанша бір сағат отырса да отыра бермеп па? Вообще яттары жоқ екен. Сұмдығай, сұмдығай, ана Жеңіс күл деген ана Гауһардың қызын үйіне апарып қаратып жатқан әйел қанша күн болған, 21-нен бастап ойбай ақша салыңдар, көмектесіңдер деп жан айқайлап, жаны шығып сөйтіп сол ғана жан айқайын жеткізіп жатыр, қалғандарының бәрі өзім тынышпын, өзім аманмын, көргенім той, жегенім қой, қойдың етін жеп жүрмін деп мәз болып отыр біздің еркектер. Бір қарындар тоқ болғандарына мәз болып. Жаңа қайдан бір Бекзат дегендері, Бекзат дегенде өткенде Өмірәлі деген кісі айтып жатқан, Бекзат сен ана үйлі болыпсың ғой, бірақ ауыз үйде тұрушы едің кезінде. Сен де ақшаға сатылғансың ғой деп, анық сатқын сенсің деп айтып жатқан сөзін мен WhatsApp-тан естігім, мына неге қарап отырды, мен ойлаймын, расымен ақ сондай адамдар мекен. Бұл Серікжанның маңайының бәрін қоршаған адамдар деп. Өйткені ол Бекзаттың да дауысы шығып жатқан жоқ бұл жерден. Ашқұлақтан тыш құлақтап әгі ой тауба сұмдық адамдардың бәрінен мер шапағат кеткен негізі өтірік бәріміз артист сияқтымыз шы. Мен қарап таңғып отырмыз. Барлығы актер болып кеткен, актерлық шеберліктері мықты, тек қана ойбай аттандап Серікжанға бостандық, бостандық, ойбай, ойбай деді. Әйтеуір Серікжанға той жасаймыз, той жасаймыз деп тойын тойлапты, сонымен тынды ма, не болды сонда? Енді қайда мына Гауһар дегенді азаматшамызды қайтадан Қазақстанға алып келуге мен шығарамын деп бір ақша беретін адам табыла ма, жоқ, табылмай ма? Қайда мына біздің ата жұрттықтар? Қайда әлгі Серікжан деген? Серікжанның жеке номерін кім біледі, маған жіберіңіздерші. Со Серікжанды босатамыз деп кетті ғой со Францияға. Әйтпесе не басқа бір жеке жұмысымен кеткен жоқ.